рамках которых в текущем году направлены рекордные 250 миллиардов тенге. Среди всех регионов республики сумма 118 миллиардов тенге. За счет чего аграриям удалось качественно подготовиться посевной и уборочной кампании. Доступность льготного лизинга в целом способствовала обновлению машино-тракторного парка. С начала года приобретено свыше 1600 единичных последних на сумму порядка миллиардов тенге. В целом, по итогам 2025 года Эмиль Николаевич Ахмольская область обеспечить валовый выпуск сельхозпродукции на уровне 1 триллион 300 миллиардов тенге. Это высокие позиции, тем самым укрепить позиция лидера аграрного сектора нашей страны. В целом, такие позитивные в этом году результаты, прежде всего, нужно сказать, это наших аграриев, тружеников села, которые непосредственно в течение всего сельскохозяйственного года трудились на полях, фермах, и достижение результата это все-таки благодаря труду. Ну и то, что я сказал выше, это государственная весомая поддержка. На самом деле в этом году она была очень весомая. Прежде всего, надо благодарность правительству, Министерству сельского хозяйства, потому что своевременно и причем оперативно были решены все вопросы финансирования. Практически все вопросы, в том числе обеспечение дизельным топливом на весенней полевой уборочной кампании. Ну и к тому же еще сейчас по поручению главы государства разрабатывается комплексная программа развития животноводства. Евгений Николаевич, вы знаете, об этом прекрасно создана рабочая группа, аналогично нашей Ахмольской области, куда вошли специалисты, руководители бизнес-структур, спортсубъекты, общественные, национальные палаты пород, где мы сейчас тоже формируем свою комплексную программу. Уже есть первые шаги, в частности, в Метавском районе, 3 хозяйства, которые заходят и будут открывать, уже начали открывать 2 кормочных площадки, мощностью поголовья 7,5 тысяч голов маточного, и кормочную площадку до 30 тысяч голов. На сегодняшний день уже 2000 голов заведено, находится на карантине, и эта программа сейчас уже начинает уже вашу область работать. В целом есть такие результаты, я думаю, наше развитие тоже. Мы рады вас сегодня приветствовать. Я хочу поблагодарить вас за визит в нашу область и предоставить слово Евгению Николаевичу, пожалуйста. Мұрат Сағатұлы, құрметті әріптестер, облыс тұрғындары, шаруа қожалықтары, біріншіден өздеріңізбен кездескендеріңізге өте қуаныштымыз. Мынау ауа райының жағдайына қарамастан уақыттарыңыз бөліп осы жерге келіп жатқанға үлкен алғысымызды білдіреміз. Бұл енді әрине Ақмола облысы республикамыздағы осы ауыл шаруашылығы дамыған, агроөнеркәсібі дамыған үлкен ірі облыстардың бірі деп есептейміз. Бүгін таңның өзінде біз байқап отырмыз, өңірлік даму көрсеткіштері бойынша біздің ішкі өнім көлемінің 15% осы ауыл шаруашылығы саласын құрайды екен Ақмола облысында. Бұл дегеніміз әрине Ақмола облысынан әлі де дамитын, әлі перспектива, потенциалы әлі де жоғары. Сол себептен біз осы бағытта бірлесіп жұмысымызды жалғастыруымыз керек. Енді біз өздеріңіз білесіздер, әрбір министрлік мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес осы жергілікті жерлерге келіп, азаматтармен кездесу бекітілген заң аясында. Сол заңның аясында біз арнайы келіп отырмыз. Осы өздеріңізбен кездесуге біз де делегация болып келіп жатырмыз. Енді министрліктің азаматтары сәл кешеуілдеп жатыр. Мынау Астана жақта боран соғып тұр. Біз Щучинсктен бері қарай жол ашып, бірақ Щучинсктен Астанаға қарай жолдың барлығы жабық. 70-80 км сағатына жол мүмкіндік бар, бірақ ары қарай жүру мүмкіндік жоқ. Соған қарастан кешірім сұраймыз алдарыңыздан. Қазір жігіттер келеді, осы жерге қатысады. Бірақ біздің қаржы институтының басшылары осы жерге қатысып отыр. Аграрно-кредитная корпорация, қай жақта отырады? Аграрно-кредит корпорацияның бізде аграрлық несие корпорация даму департаментінің директоры Әсемгүл Ақбаевна қатысып отыр. Қазіргі қаржы кредиттік лизинг қызметі департамент директоры Самат Сәбетова қатысып отыр. Сонымен қатар біздің корпорацияның өкілі қатысып отыр.
осы жерге қатысып отыр. Қазір өздерінің алдарында қосымша біздің өсімдік шаруашылығына жауапты департамент директорының орынбасары, қаржы институттарына жауапты департамент орынбасары қазір қосымша осы кездесуге қатысады. Құрметті әріптестер, бағана айтқандай, енді мемлекет басшысы біздің алдымызға үлкен мақсат қойған, ауыл шаруашылығы өнім көлемін 2 есе өсіру бойынша. Осы 2 есе бағытында біз қандай қызметтерді ұйымдастыруымыз керек? 2 есе өсіру үшін арнайы жол картасы қабылданған. Ол жол картасы барлық өңірлерде азаматтармен өздеріңізбен келісіліп, ол жол картасы бекітілген. Жол картасының аясында біз әрине ауыл шаруашылығы өнім көлемін арттыруымыз қажет, өнімділікті арттыруымыз қажет. Ол үшін не істеуіміз керек? Әрине ол үшін бірінші агротехнологияларды толық қамтамасыз етудің іске асыруымыз қажет. Сол мақсатта өздері жақсы білетін көктемгі егіс жұмыстары, мынау күзгі далалық жұмыстары кезінде бөлінетін қаржы көлемі өздері жақсы білесіздер, осыдан 4-5 жыл бұрын жыл бойына 140 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бүгінгі таңда мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес бұл қаржыландыру көлемі 1 триллионға жеткізілген. Оның ішінде өздері жақсы білетін Ақмола облысы бойынша 98 миллиард теңге Ақмола облысына бөлініп отыр. 816 шаруашылық қожалықтар осы қаржыны алып отыр. Ал республика көлемінде осы 1 триллионның ішінде 502 миллиард теңге немесе 8 мыңнан астам шаруа қожалық осы қаржыландыруға қол жеткізіп, осы көктемгі дала, күзгі жинау жұмыстарын ұйымдастырып отыр. Енді жылда бізде тек қана аграрлық корпорация арқылы бұл қаржыландыру жұмыстарын ұйымдастырылатын, бірақ біз бүгінгі таңда бұл қаржыландыру тетіктерін 6 бағыт бойынша кеңейттік. Бұл дегеніміз бірінші агрокредиттік корпорация, екінші деңгейлі банктер арқылы, үшінші әр өңірлік инвестициялық орталықтар бар, сол орталықтар арқылы қаржыландырып жатырмыз. Кредиттік товариществолар бар, сонымен қатар мынау жергілікті жердегі әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация бар, сонымен қатар мынау микроқаржы ұйымдары бар. Осы 6 бағыт бойынша біз мынау кредиттеу, қаржыландыру мүмкіндіктерін ашып отырмыз. Сол себептен де бұл бұрындары мәселе туатын агроөнеркәсіп корпорациясына кредит алу мәселесі бойынша, сол себептен біз қазір бұл мәселені кеңейттік. Сонымен қатар әрқашанда көтерілетін мәселе мынау кепілдік мәселесі, немесе айтқанда залог мәселесі. Бұл бағыттарда біз жұмысты ұйымдастырдық. Өздеріңізде өңірлік даму мекемесінің басшысы қатысып отыр. Біз былайша айтқанда сіздердің кепілдіктің 85%-на дейін қаржыландыру тетігін ашып отырмыз. Бұл да бір үлкен қаржылыққа тиімділікті немесе соған жетуді мүмкіндіктерін ашып отыр. Большая программа проведена по линии обновления сельскохозяйственной техники. Вы знаете, ежегодно у нас объем обновления сельскохозяйственной техники составлял порядка 4%. Главу государства была поставлена задача довести объем обновления сельхозтехники до 10%. На сегодняшний день у нас в целом показатели достигли до 6,5%. Благодаря, в первую очередь, за счет внедрения программы льготного лизинга под чистые 5% годовых. На эти цели у нас из республиканского бюджета выделено 250 миллиардов. И за счет этого на сегодняшний день порядка 7 тысяч парка сельхозтехники позволяет обновить за счет этой финансирования 250 миллиардов тенге. По Акмолинской области на эти цели было профинансировано приобретение 416 единиц сельхозтехники на сумму 22 миллиарда тенге. Это вот на сегодняшний день Казагрофинанс представитель здесь находится. Если вопросы будут, по итогам мы готовы на них ответить. Благодаря мерам поддержки выделены на весенние полевые работы, на сельскохозяйственную технику обновления. Как вы знаете, в текущем году также собран рекордный урожай зерновых в объеме 27,1 миллиона тонн при средней урожайности 17 гектаров. Глава государства, представители Акмолинской области тоже участвовали. Буквально в прошлом месяце у нас участием главы государства было второй форум работников сельского хозяйства, где особо была отмечена заслуга работников именно сельского хозяйства Акмолинской области за счет рекордного урожая в объеме 7,6 миллионов тонн зерна.
знаете, в отдельных хозяйствах данный объем достиг до 40 центнеров. Вот, к примеру, приводит крестьянское хозяйство Максимов 41 центнер. Конечно, это не предел, можно и больше делать, но в первую очередь это за счет соблюдения агротехнологий, за счет работы с высокопродуктивными семенами. Своевременная работа, это, конечно же, результатом рекордного объема урожая. Кроме того, в рамках поручения мы работаем над развитием перерабатывающих предприятий. Ежегодно у нас вопросы поднимаются по наличию оборотных средств для наших перерабатывающих предприятий. В этом году для этих целей мы выделили 44,3 миллиарда тенге. Это под чисто 5% годовых. За счет этого в Акмолинской области профинансировано 20 проектов перерабатывающей промышленности на сумму 209 миллиардов тенге. Точно так же в таком же направлении мы двигаемся по обеспечению оборотными средствами по линии животноводческих предприятий. На эти цели у нас выделено 50 миллиардов со ставкой 5% годовых. Оператором также у нас является аграрно-кредитная корпорация. Я думаю, мы с вами еще обсудим этот вопрос. Уже Мурат Салаевич отметил в своем выступлении, что мы сейчас работаем над большой программой, комплексная программа развития животноводства. Для этой цели мы специально постановлением правительства создана рабочая группа во всех областях. Туда вошли наши областные депутаты, депутаты Мажилиса, общественного объединения, сельхозтоваропроизводителей, работники Акимата, другие служащие. Задача одна – это разработать комплексную программу животноводства. Эта программа должна охватить полностью все секторы, все векторы развития животноводства. Это вопросы кадрового обеспечения, это вопросы кредитования, это вопросы племенного животноводства и другие. Но здесь мы не ограничиваемся только там молочно-товарными фермами или же мясном направлении. Здесь и охватываются вопросы и кролиководства, здесь охватываются вопросы там других секторов животноводства. Мы намерены обеспечить полный вектор развития сферы животноводства. Как вы знаете, вот буквально 2-3 года, наверное, тоже ощутили, ранее такая проблема еще существует. Ранее, если мы субсидировали фермеров, процентная ставка, но мы сейчас в текущий момент отходим уже вот, начиная активно с этого года, мы отходим от субсидирования фермеров к субсидированию кредиторов, заводов, производителей удобрений, поставщиков поливной воды. Это мы понимаем, что если в текущем году есть проблемы по задолженности процентной ставки, мы понимаем, что это большая проблема для наших сельхозтоваропроизводителей, поэтому мы сейчас переходим к субсидированию напрямую наших финансовых институтов. Таким образом, если финансовые институты кредитуются, привлекают рыночные механизмы кредитные средства, то мы им субсидируем эти кредитные ставки для того, чтобы наши финансовые институты напрямую финансировали вас под уже итоговую 5 или 6%. Таким образом, у вас никаких вопросов по будущим задолженности это не будет. Поэтому это наш такой шаг, большой шаг для того, чтобы снять эту напряженность, которая у нас имеется на сегодняшний день. Мы работаем, как вы знаете, в рамках реализации крупных инвестиционных проектов. Знаете, что большая работа ведется по финансированию инвестиционных проектов под 2,5%. Такое, вы знаете, на рынке на сегодняшний день такой процентной ставки нету. Это специально сделано для того, чтобы поддержать и наш малый бизнес, и средний бизнес, и крупный бизнес. Мы финансируем до 5 миллиардов тенге. В принципе, все сектора экономики сельского хозяйства здесь, направления сельского хозяйства здесь охвачены. Задача поставлена для того, чтобы мы в ближайшие 5 лет построить 116 молочно-товарных ферм для обеспечения рынка молоком порядка 600-700 тысяч тонн молока. Мы уже за счет этой программы ввели в эксплуатацию 50 молочно-товарных ферм по всей стране с производственной мощностью 316 тысяч тонн молока в год. Как вы знаете, программа начата в 2023 году, где впервые было выделено 100 миллиардов тенге. В прошлом году мы 100 миллиардов тенге выделено. В текущем году выделено, предусмотрено 200 миллиардов.
миллиардов. На текущий момент уже выделено с республиканского бюджета порядка 100 миллиардов. Оставшиеся 100 миллиардов мы ожидаем, работаем напрямую с Министерством финансов. Вы знаете, в текущий момент есть вопросы по дефициту бюджетных средств, но несмотря на это, Министерство финансов, в целом правительство понимает, что вопросы сельского хозяйства необходимо прямо сейчас решать, поэтому мы изыскиваем средства для того, чтобы 100% запланированного объема финансовых средств были выделены в регион, для того, чтобы в первую очередь профинансировать наши крупные инвестиционные проекты. В текущем году, как я уже говорил, на эту программу предусмотрено 200 миллиардов тенге, на кредитование 141 инвестиционного проекта. По Акмолинской области предусмотрено 13 миллиардов для реализации 4 проектов. В текущем году из предусмотрено 200, перечислено уже 100, как уже говорил. Акмолинской области один из таких молочно-товарных ферм, это Бурабай-Мил. Я думаю, уже в ближайшее время профинансировали. Ожидается в следующем году, год в эксплуатацию. Уже год в эксплуатацию в следующем году мы ожидаем. По бюджету, если исходить на субсидирование агропромышленного комплекса, из местного бюджета предусмотрено 63 миллиарда тенге по различным направлениям, в том числе финансовые инструменты до процентной ставки, которые инвестиционное субсидирование порядка 30 миллиардов, на сферу растениеводства 26 миллиардов, животноводство 5,7, на переработку 600 миллионов и на рыбное хозяйство 2,9 миллиардов тенге. И на следующий год тоже у нас уже утвержденный бюджет. Буквально вот вчера главой государства уже подписан бюджет на трехлетку, на предстоящую трехлетку. Финансирование суммы уже известна, поэтому мы в рамках выделенного бюджета мы будем работать. Конечно, в рамках уточнения могут быть изменения, но, конечно, это же небольшие изменения. Поэтому в целом, уважаемые коллеги, еще раз повторяюсь, наша задача, чтобы обеспечить плановые достижения плановых индикаторов всей отрасли агропромышленного комплекса. Большая работа, уже Мурат Салаш отметил, работа ведется по направлению инвестиций. Мы на сегодняшний день приоритетом для себя поставили это обеспечение глубокой переработки сельскохозяйственной продукции по всем направлениям, это не только зерно, и овощи, и фрукты, и направление животноводства. По всем направлениям задача поставлена для обеспечения, как вы знаете, главой государства задача поставлена довести объемы переработки сельхозпродукции до 70%. Вот 70% это наша цель, на которую мы сейчас идем. Буквально по линии зерна, уже Мурат Салаш отметил, у нас уже реализуется 5-6 крупных инвестиционных проектов. Один пример приведу. Это вот в Жамбылской области реализуется китайский проект компании Фуфэн, где планируется переработка 3 миллионов тонн кукурузы. 3 миллионов тонн. Это очень большой проект. Я буквально в конце ноября был с рабочей поездки в Беларуси, в городе Минск. Там тоже реализован большой проект по глубокой переработке зерна мощностью 600 тысяч тонн. Годовой объем 600 тысяч тонн. Это сырье 600 тысяч тонн. Завод занимает 100 гектаров. 100 гектаров, там свободных мест нет. Большой завод, порядка 2000 человек рабочими местами обеспечены. Работает днем и ночью. Обеспечивает полностью страну пищевой промышленности. Производит аминокислоты, лизин и другие аминокислоты. Обеспечивает всю Россию. Большую часть России обеспечивает. Производит комбикорма. И комбикорма для рыб, корма производит, комбикорма для животных и много-много различных продуктов. Большой объем производит. Поэтому, если мы то же самое построим миллионники заводы, я думаю, уверен, точно такие же заводы у нас появятся. Есть пример вот Акмолинской области Далян Хэшэнь, крупная китайская корпорация, уже приступили к строительным работам. Мы надеемся, тоже в ближайшее время они уже ведутся. И это тоже, в первую очередь, это новые рабочие места, конечно же. Это вопросы развития перерабатывающей промышленности. Точно такой же проект имеется в турецкий городе Астане. Работает точно так же в Костанайской области ведется, в Северо-Казахстанской области ведется. Поэтому у нас задача в этом направлении развиваться. Есть большой проект Пепсико называется, в Алматинской области по переработке картофеля. Это тоже большой объем. Наши
текущие сорта картофеля не обеспечивают их нужным качеством. Они специально для производства картофеля чипсов и фри специально заводят сорта, которые, скажем, более подходят для производства чипсов и фри. С Европы они заводят, у них есть специальная агропрограмма. Если есть желающие среди вас работать с компанией PepsiCo для того, чтобы обеспечить их картофелем, именно их сорта, которые они заинтересованы, конечно, мы вам готовы обеспечить тоже контактами, чтобы вы ранее уже знали, куда обеспечить ваш выращенный картофель. И по другим направлениям тоже большая работа ведется. Поэтому мы открыты, самое главное, будут вопросы, предложения, мы всегда даем обратную связь. Если не получится прямо сейчас обеспечить вас ответом или решением, то в любое другое время однозначно дадим вам ответ, максимально примем меры для того, чтобы вы могли решить те или иные другие задачи. Большое спасибо. Ахмед. Кубракет, за подробную информацию. Очень большая работа проводится в целом по стране, вы имеете Японскую область. Здесь присутствует у нас и так далее. Уже сегодня присутствует депутатский корпус, комитет, руководитель сельхозформирования, специалисты агрономы, представители других ведомств. Ну, можно будет, наверное, перейти к диалогу, да, конечно. Если какие вопросы есть, пожалуйста. Да, пожалуйста. Спикерге рахмет, бүгін сіздермен кездесіп мынандай диалогтың сұрап өтейін деп жатқанда өте қуанышта. Біздің Ақмола облысы белгілі, біздің жаңа өзіңіз атап өттіңіз, мемлекет басшылары биылғы жылда біздің үлкен көрсеткіштеріміз, әрине бұның бүкіл бәрі орын алып жатқаны мемлекет жағынан көрсетіп көмектердің арқасында, теңдалар бағдарламасы, басқа да жаңағы өздеріңіз атап өткен арқасында бүгінгі осындай жетістікке жетіп жатқанымыздың бірінші мәселесі осы. Сондықтан соған қарамастан да бүгінгі сіздердің бөліп жатқан көмектерге біздің сұрақтарымыз бар. Әрине біз бұл өңірден келген Ақмола облысының депутаттары, біз Ақмола облысының аграрлық комиссиясының төрағасы ретінде біз аграрлық комиссияда бұл сұрақтарды қарастырып өтеміз. Сондықтан біздің қоятын сұрақтарымыз да бар, және тағы біздің ұсыныстарымыз бар. Сондықтан бізге ең басты осы бөліп жатқан қаржының да қолайлы жағдайда болуына сондықтан ұсыныстарымыз бар. Қазір міне біздің комиссияның мүшелері, депутаттары сол сұрақтарды сізге біз қазір қоямыз. Рұқсат болса, алып екінші. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым, құрметті Ермек Кенжеханұлы, біздің Ақмола аймағына қош келіпсіздер. Еркін Серікұлы, Ақмола облысы мәслихатының депутаты, Ермек ауданынан жаңа ашылды. Жаңа сіздердің баяндамаңыздағы мұқият тыңдап, қоятын бір сұрағым бар. Жаңа айтып өткендей кеңдала бағдарлама жөнінде. Енді өздеріңіз айтасыздар, мемлекеттен көп қаржы бөлініп жатыр, өте жақсы. Бірақ соның нәтижесі бар ма екен? Мен сіздерге бір мысал келтірейін. Міне норматив бойынша 500 гектар егетін қожалық болса, артық алып отыр, мына жерде естіп отыр, 50 миллионнан артық кең даламен ала алмайды. Неге десе, жеріне сәйкес. Дұрыс па? 500 гектарды егет, 50 миллион салық несие алып, 20 центнерден бидай алады, 1000 тонна бидай болады. Мысалы, биылғы жылды келтірейік. Енді ереді несінде графикінде қарасаңыз, қаражатты 10-шы қарашадан бастап 50% төлеу керек, содан кейін бірінші ақпанда төлеу керек, қалған 50%. Ал өзіміз білеміз, жыл сайын мынау қараша айында біз өзі егінді жинап, қараша айында қазан айында бітіреміз. Енді бүгінгі күні, міне желтоқсанның бүгін 9-ны 1000 тонна бидай сол алған қожалықтың қарағандыда 65 теңге тұр. 65 мың теңге тоннасы. Сонда демек 1000 тоннасы 65 миллион. Енді қарашаның 10-да төлеу үшін міндетті түрде біз ол бидайды сатып жібереміз. Сатып жібереміз, 50 миллионды қайтару керек дейсіз ғой. Әр жағында 15 миллион қалады, ол жанармай шарқырап тұр қымбат, сайман қымбат, айлық төлеу жоқ, айлық жұмыс істейтін адам жоқ, оған да ақша жетпейді. Ал енді қараңыз, сонда төлейміз. Егер бізге бидайдың бағасы маусым айында қымбаттайды. Осы бидай 1000 тонна 110-120 мың теңге болады тоннасы. Демек 110-120 миллион ақша төлейді.
айырмашылығы 40-50 миллион. Көрдіңіз бе? Айырмашылық арасы күндеріңіз ай санасаңызда 5 ай, 50 миллион айырмашылық ақшаның арасында. Сол себептен, егер менің сұрағым мынадай, егер бізге мынау ақшаны айтуды біз қайтарамыз, кепілге қоямыз, мойынмен жауап береміз, шарттарға қол қоямыз, қайтарамыз деп. Осыны қараша айында емес, мынау бізге сәуір, маусым айына дейін созып берсеңіздер, біз 20 миллион үстінен өзіміздің өндірген бидайды қаражатын аламыз ғой. Соны енді қараңыздар. Элеваторларымызды да бітемейміз ғой. Бүгінгі күні қарашы, мына жерде отырмыз не? Бір элеватор бос жоқ қой, бәрі бітеліп тұр. Неге десеңіз, біз жаңағы 65-тен сатып, инспектордан алған, кент алған 2 миллион ақшаны қайтаруға сол элеваторларда тығындатып бәріміз. Отырып тастадық. Егер сіз оны салып қойсаңыз, біз оны тасымаймыз. Мен мысалы әріптестеріміз отыр, мен сұрап отырмын ғой. Инспекторға тапсыру үшін ақшаны дейді. КамАЗ жолдадым, 80-100 миллионға дейін ақша тек қана КамАЗдар өтіреді дейді. А егер сізде сауалдарын сұрап берсеңіздер, ол ақша бізде ғой. Біз ол ақшамен айлықты да көтере аламыз. Біздің аймақта салықты да төлейміз. Қосымша мәселе бұл. Бүгінгі күні ол ақшаның бәрі жаңағы 50 миллион айырмашылығы. Мынау трейдерларға кетіп жатыр. Осы жылдан жылға, алдың жылда солай болды, оның алдың жылға, мынау тәуелсіздік алғаннан бері біз трейдерлар жұмыс. Енді сен сатасың, инспектордан жабасың, қаржыдан отырасың да, сосын қайдадан күтіп отырасың. Инспектордан тағы 50 миллион алды. Негізі сен артық ала алмайсың, 2 жыл сатасың, қараша айында оны жауып көріп, қайтадан сол бағаға апарасың да, сатып, тағы отырамыз. Сонда біз жыл сайын бүгін жармай тұрғанымыз да сол ғой. Мен ойлаймын, мынау егер созып берсеңіздер, сауалға да 2 жылдан кейін бар ғой, осы ақшаны ешкім алмайды. Өзіне жетеді сол ақша. Қожалықтарға. Соның мынаны сізге сұрақ. Кім шешеді бұл сұрақты? Бұл Конституцияда жазылмаған ғой. Мынау артыққа эспақтардан сұрасаң, внутренний нормативный документ, ішкі саясат құжаты, ішкі құжаттары, айналым құжаттары. Ол сонда құжаттар кімге жазылған? Президент айтып отыр, иә, қаражат береміз, біз береміз, рахмет беріп отыр. Бірақ ол нәтижесін көріп жатқан жоқпыз. Халық көріп жатқан жоқ оны. Неге десеңіз, айлықты көтере алмаймыз? Трейдерларға төлеуге мәжбүр боламыз. Неге десеңіз, графикті осылай күнде бекітіп қойған. Соған жауап берсеңіз, осыны өзгертіп, егер ел үшін, халық үшін еңбек ететін болсақ, болашақ еліміздің даму үшін еңбек ететін болсақ, міне осы көзі. Бізге қараша айында емес, сәуір және маусым айында осы созып берсеңіз, бәрі де төлейді. Ойнап төлейді. Өз бөктеріңіз қатайларыңызда соған ыңғайланып алған, олар қысылған уақытта сатып алу керек. Содан кейін бірақ қымбаттайды ол. Рахмет, осыған да жауап берсеңіздер. Сұрағымға жауап берейін. Енді нақты белгілі, жыл сайын Красный корпорация бюджетник болып тұрған. Ол бюджетник график погашения Министерства финансов алған декабрьмен и мартта қойылған. Сондықтан график погашения зеркально устанавливается для сельхозтоваропроизводителей. Енді қазір сұрағымызда жауап берейік. Қазір ол сұрақты біз қарастырып жатырмыз совместно с министерством, то есть по пересмотру графиков погашения. Сейчас этот вопрос уже Министерство финансов, Министерство сельского хозяйства, мы прорабатываем. То есть мы хотим по просьбе этого сельхозтоваропроизводителей, неоднократно вопрос поднимался, но мы не можем графики поменять, потому что у нас бюджетный кредит перед Министерством финансов стоит в эти же сроки. То есть там разница максимум 10 дней, наверное, да? То есть если мы устанавливаем 1 декабря, скажем вам, да, то у нас погашение на 15 либо 20 декабря. То есть зеркально эти графики устанавливаются. Но сейчас вопрос прокатывается. Вообще в целом, как бы по программе Кирова, ну, ежегодно, как говорится, начиная с объема финансирования, программа улучшается. То есть если ранее было всего 70 миллиардов, то начиная, скажем, с 2022 года мы объем финансирования увеличили сначала до 140 миллиардов тенге. Ранее графики погашения вообще устанавливались фирмы. После мы установили графики, то есть совместно с Министерством финансов, с Министерством сельского хозяйства, удлинили эти сроки. То есть
50% сейчас фермер гасит до 1 декабря, потом, в зависимости в начале декабря. Вторую половину гасит уже в марте месяце. В этом году мы, начиная с прошлого года, вы сами знаете, объемы кредитования на весенне-полевые работы, они значительно увеличились. То есть если в прошлом году у нас объем порядка составлял 400 миллиардов, в текущем году у нас уже порядка 700 миллиардов. Более того, начиная с конца прошлого года, мы уже начали раннее финансирование весенне-полевых работ. То есть если мы раньше ждали, пока с бюджета деньги поступят, мы только в феврале начинали финансирование, начиная с прошлого года мы уже финансируем весенний полет на предстоящий период, начинаем с ноября месяца. В этом году мы еще раньше начали. Рахмет, мен сіздерге айтып жатқан жоқпын, ақшаны көлемі көбейтіңіздер, азайтыңыздар. Мен сіздерге айтып жатқан, аз берсеңіздер, көп берсеңіздер, нәтижесі болу керек. Мен сізге жаңа ашық деп көрсеттім ғой, сіздің берген көп берсеңіздер, аз берсеңіздер, нәтижесі болмай тұр. Нәтижесі болмай тұр. Сіз айтып жатсыз, біз министрлік, финанс министрліктен аламыз деп. Енді оларға көптен түскен жоқ, Америкада біздің елдің мүшелері шығып, ол да біздің Қазақстанның министерствосы ғой. Сол кісілер енді біз осы Қазақстанның азаматымыз, біздерге егер жақсылық демесе, аяғына тиістеу керек қой. Аяғына дейін мен айтып отырмын ғой, сіз айтып 100 миллиард бердік, енді 500 миллиард, 800 миллиард беріңіз. Бұл 500 гектар егетін, одан артық ала алмайды. Мен сізге мысалға бір ғана қошалап келтірдім. 500 гектарға сіз 800 миллиард берсеңіз, ол 150 миллиард ала алмай, 150 миллиард, ол бишақ болады. Сол себептен айтып отырмын ғой, сізге мынау кішкентай бір қожалықтың артында, мынау графикті министр финансқа шығып, оны жеткізейік. Біз міне аймақта отырмыз ғой, ауыл шаруашылық комиссия мүшелеріне төрағамыз бар. Осыны талқылаймыз. Бізді неге кіргізбейсіздер комиссияға? Неге әрбір облыстан 100 мың гектар егетіндер ғана береді? Кішкентайлар кірмейді. Задача егіп отырған біз ғой, кішкентай егетіндер, аз егетіндер көбеймеді. Сол себептен кіргізіп біз жеткізейік оны. Айтайық, біз бұл қолдау емес, жеткізбейді. Сондықтан бір жыл 16 айға берсеңіздер, 18 айға тіпті жақсы болды. 2 жылдан кейін бар ғой, үкімет сосын жаңағы 800 миллиардты басқа бағытқа жасасаңыз болады. Мынау егін егетіндер өздері шығып кетеді. Істеп жатқандар. Длинный кредит, то есть екінші түсінікті ғой, конкретный сұрақ. График бойынша сіз сұрап жатқаныңызды мартта төлейтін, марттан июнға дейін. Оны қазіргі таңда мен айтып отырмын, Министерство финансов мен Министерство хозяйствомен қарастырып жатырмыз ол сұрақты. Жақсы. Сосын бұл мәселемізді білеміз, бұл мәселемізді жақсы білеміз. Бұл өйткені бізге шаруашылықтарда көтерген, өзімізге көтергенбіз. Неге екіге бөліп төлейміз? Бір жыл қалғаннан кейін, бір жылдан кейін төлесін деген ұсыныстарды енгізгенбіз. Оны білеміз. Бұл жерде енді қаржы министрлігі талап тұр, қаржы министрлігі алған қаржыны алдын ала беруді сұрап отыр. Қаржы министрлігі кредит тоқтатып жатқан сол бұл жерде біз үш жақты кредит болып отырмыз. Ауыл шаруашылығы министрлігі, қаржы министрлігі и жердегі аграрлық корпорация. Минфин бұл жерде кредитор, біз как администратор, бұл кісілер және сол кредитті қолдану үшін үш мекеме ретінде. Сол жерде енді бұл мәселе бұны өзгерту бойынша ұсыныс енгізгенбіз. Бұл бойынша біз жұмыс жасаймыз, қосымша хабарлаймыз. Ал енді жаңағы бұл кісінің айтып жатқанда не ғой енді біз жылдан жылға өзіміз көріп отырсыз ғой, қаржыландыру тетіктерін ұлғайтып жатырмыз. Жылдан жылға. Бұрындары өздеріңіз білесіздер, қаржы март, апрель, май айында келеді. Енді ақмола болу үшін бұл проблема емес, өйткені егін жұмыстары өз соңында басталады. Біз енді оңтүстікте жұмыс жасамамыз, оңтүстікте егіншілік декабрьда басталады, январьда басталады. Бірақ ол кезде жыл сайын ақша болмайды. Ақша март, апрельде келеді, уже жұрттың бәрі егіп тастайды ол уақытта. Сол себептен біз оңтүстікте қаржыландыруды ерте сұрайтынбыз. Ол да мысалы шешіп отыр, қараша айынан бұл кісілер қаржыландыруды бастайды. Декабрь айында қаржыландыруды бастайды. Қаржыландыру көлемін көбейтті. Сол себептен жылдан жылға біз ұлғайтып келе жатырмыз. Сіздің мәселеңізді әрине бұл да далада қалмайды, ол да шешімін табады. Өзіңізге мәселе. Рахмет. Тездетеміз. Вопрос в твою очередь, пожалуйста. Президентimiz ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің кездесу форумында фермерлерге шетелдік жұмысшылар тарту үшін квотаны көбейту сұрады. Сұрағым сол президенттің тапсырмасы бойынша бүгінгі жұмыстар атқарылуда. Екінші, малшыларды ерте зейнетақыға шығару және отбасыларына көмек ретінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр?
сұрағыңызға рахмет. Жалпы мына шетелдік азаматтарды жұмысқа тарту бойынша ЕРС дейді, иностранная рабочая сила, оның квотасын біз мынау министерство трудовой бірлесіп 6600 соған көбейткенбіз. Біз оны көбейткенбіз. Ал жалпы бұл шетелдік қызметтердің жұмыс ұйымдастырып, бұл ақыреттілік сол азаматтарда. Министерство трудан құзырет береді. Біздің неміз, біз олармен бірлесіп, сол 6600-ға дейін жеткізгенбіз. Ал енді екінші мәселе не бойынша да? Малшылар бойынша ма? Ол мәселеңіз бойынша да, дұрыс айтасыз, бағана біз айттық, арнайы мемлекет басшысына сәйкес осы мал шаруашылығын дамыту бойынша кешенді бағдарлама әзірлеуде. Сол кешенді бағдарламаның ішіне осы өзіңіз айтқан мәселені біз қосып жатырмыз. Арнайы осы жаңағы малшыларға пенсияға шығу бойынша, ол малшылардың әлеуметтік жағдайы мәселесі бойынша, ол малшылардың жердегі бала шағасына қатысты мәселелер бойынша, оқыту мәселесі бойынша, армияға қатысты мәселелер бойынша, осы барлығын біз қазіргі таңда кешенді бағдарлама енгізіп отырмыз. Бірақ сіздерді осы облыстың өкілі ретінде сіздерге осы жұмыс тобының мүшесіздер. Алдағы уақытта осы Нұрбек Бақыбайұлы бір апта көлемінде ме, қателеспесем, кешенді осы бағдарлама сіздерге уже бірінші вариант береді. Сол кезде сіздер оны қарап, өздеріңіз қосымша ұсыныстарыңызды беріңіздер міндетті түрде. Жақсы. Бұл оның бәрі қарастырылатын болады. Рахмет. Кешіріңіз, жаңағы сайт кеткен, бізге көп болып отырмыз, еңбек министрлігімен бірлесіп істеп жатыр жаңағы шетелдік жұмысшылар тарту үшін. Бірақ бүгінгі күні октябрь айында бітіп қалды ол квотаны қабылдау бойынша, соны ары қарай созуға. Негізінде, шынымды айтсам, ол квотаны созудың еш проблема мәселесі жоқ, шынымды айтсам. Егер осы жерде бізде управление занятости бар ма, жоқ деген, облыстық басқарма. Шынымды айтсам, бұл жерде қиындық ештеңе жоқ, ол министрлікке ұсыныс енгізіледі. Еңбек қамтамасыз ету министрлігіне ұсыныс енгізіледі. Солар арқылы квотаны ұлғайтуға толық мүмкіндік бар. Арнайы енді облыстық айланысатын жұмыспен қамту басқармасы бар. Жұмыспен қамту басқармасы арқылы осы ұсыныстарды жасауға болады. Ал егер ауыл шаруашылығы министрлігі дейтін біз әрине қолдаймыз. Біз қолдаймыз. Бірақ бұл жерде құзыреттілік еңбек министрлігінде ол. Жақсы, рахмет. Тағы сұрақтарыңыз? Депутаты Петербурга, Евгений Страхмада, Кубракмен жаңағы ақпарат алған үшін сұрақтарына жауап беріп отырсыз. Жауап берген жұмысыңыз, соған рахмет. Қазіргі уақытта, в настоящее время наша проблема сейчас идет деградация. И у нас профессор Кусейнов, если на протяжении многих лет он проводил исследования по эффективности применения фосфогипса. То есть это побочный продукт промышленности для мелиорации полнцов и даже черноземных почв. Однако ее внедрение в производственных условиях ограничено необходимостью внесения больших доз мелиорантов. В условиях наблюдаемой деградации почвенно-земельных ресурсов страны группа ученых под руководством профессора Хусейнова выражает готовность провести почвенные мелиоративные обследования, разработать технорабочий проект, подготовить смертно-финансовый расчет затрат на проведение работ по мелиорации. И для реализации этого комплекса мероприятий необходима поддержка со стороны государства, поскольку данные исследования и проекты имеют стратегическое значение для предотвращения дальнейшей деградации почв, повышения плодородия и обеспечения продовольственной и естественной безопасности страны. И вот в данном вопросе нужно оказать содействие в плане того, чтобы поддержать данный вопрос, и чтобы ученые могли принять участие в этом процессе. И второй вопрос у меня касается того, что правительством Республики Казахстан было принято постановление за номером 42 25 января 2023 года, определившее предельный максимальный размер земельных участков, которые могут находиться на праве временного землепользования у юридического лица для ведения сельскохозяйственного производства. В октябре 2025 года после неоднократных обращений сельхозтоваропроизводителей были внесены изменения в указанное постановление правительства и увеличены предельные максимальные размеры земельных участков. Однако внесенными изменениями в конечном счете не были учтены особенности некоторых сельхозтоваропроизводителей. Так, Рулевка-1 имеет земельные участки для ведения сельскохозяйственного производства в двух районах – Голубинском и Бурабайском. При этом, если исходить из установленных пределов по каждому району, площадь земель для ведения сельскохозяйственного производства соответствует установленным пределам. Однако, если исходить из пределов, установленных по всей Акмолинской области в размере не более 150 тысяч гектар,
из которых пашня не более 130, предельный размер земель тоже Журавлевка-1 в совокупности двух районов и в настоящий момент превышает эти пределы, так как общая площадь всех земельно-сельскохозяйственных земель составляет 169, ну там с копейками, из которых пашня 135 составляет гектар. Вот так вот получается, что когда суммирование вот это произошло, и ограничение такое вот существует по Ахматовской области, и значит в период с 26 по 30 годы у того Журавлевка-1 оканчивается срок аренды на 25 тысяч гектар сельскохозяйственных земель. И то Журавлевка-1 вынуждена будет продлевать сроки аренды, но из-за установленных пределов по Ахматовской области может лишиться прав на землю площадью 25 тысяч гектар. Ну, мы все знаем, да, что Журавлевка-1 нам добросовестно землепользователь, и вот просит рассмотреть вопрос по увеличению предельных максимальных размеров земельных участков по Ахматовской области. Хорошо, Рахиль, по первому вопросу в отношении борьбы с деградацией, хорошо, мы готовы связаться с профессором, вы нам просьбу поделитесь контактными данными, я обязательно со своей стороны организую встречу с Гипроземом, они ведут эту работу по линии деградации земель. Организация организует встречу и обязательно учтем их предложения. В отношении предельная максимальный размер земель, да, вы совершенно правы, недавно только мы внесли туда изменения, большая работа в этом направлении была, с участием правительства и Акимата тоже участвовали. Хорошо, ну давайте еще раз изучим. Вот именно в отношении Журавлевки-1 у вас, если нам дадите конкретные предложения, нам дайте конкретные предложения, как вы это видите? Все-таки же мы же в разрезе областей же устанавливаем предельные размеры. Ваше видение нам дайте, как вы это видите? Мы обязательно учтем и проработаем. Да, с учетом того, что все-таки они являются очень хорошими социальными партнерами. Нет, вопросов нету. Как вы видите, все-таки нам трактовку, редакцию дайте предложение. Вы свои предложения дайте. Дело в том, что мы этот вопрос мы рассматривали осенью, вы знаете. Мы его вернули на работу в управлении сельскохозяйственными отношениями. Кстати, по рекомендации депутатской корпуса. Там мы дали, там вопрос, получается, в разрезе районов оно хорошо идет. А когда уже в область, видите, один сельхозтоваропроизводитель. Поэтому, если есть у вас конкретные предложения по даже учитывая хозяйство, которое вы назвали, это очень мощное сельхозтоваропроизводитель, который занимается землепольным агробизнесом, успешно причем. Социальная ответственность бизнеса на этом хозяйстве очень много завязано. Вот такие хозяйства, таких примеров у нас много. И за счет этого примера мы можем еще ряд других вопросов по другим регионам. Ко мне тоже такие обращения поступают, Дмитрий Александрович. Если мы несем суверенность для определения предложения, я прошу управление хозяйства совместно с землепользователями это вопрос еще раз обсудить. Да, давайте мы проработаем. Мы в целом, если говорить, мы никаких, там, скажем, претензий не имеем в отношении тех хозяйств, которые работают, которые полностью осваивают все свои земельные участки, которые оказывают, как вы уже отметили, социальную ответственность бизнеса. Пожалуйста, мы готовы поддержать. Но нам предложение дайте, просто буквально недавно мы внесли изменения, у нас осенью было внесено изменение. Надо было тогда успеть учесть эти предложения. Хорошо, проработаем. Пожалуйста, еще вопрос. Мне тут можно? Да, пожалуйста. Салам алейкум. Добрый день всем. Директор ТВ Самбекова Мусана Жумовитель. Вот с получением большого урожая мы столкнулись с большой проблемой по изучению хлеба нашего. Инноваторы наши, будем так мягко сказано, работают недобросовестно. Я так понимаю, лицензии, да, решили? Наши лицензии, сейчас помню, лицензии не работают. Получилась такая картина. Во-первых, земляная аквакультура, раз. Во-вторых, везешь, значит, на элеватор, там показывает, скажем, 13 протеин, ставит 20 внутрикровенных. Другое место везешь, ставит 13 протеин, 23 внутрикровенных. Вот такие вещи были. Потом и услуги, тоже неконтрольно выросли. Это очень огромная проблема. Даже взять наш ГОСТ, по-моему, 16-14 года, там четко написано, в советское время, я помню, если 29
12,9 протеин, то это гарантированно 23 критерий. Это первый момент. Второй момент. В советское время были хлебные или как зерновая инспекции. Не пора ли государство взять под контроль работу элеваторов, лишать их лицензии, чтобы они работали добросовестно? Потому что в этом году все аграрии столкнулись с огромными затратами по логистике, по транспорту, неимоверно выросли. И большая беда была по элеваторам. Мы, говорится, мучились. Это первый вопрос. Второй вопрос. По республиканским палатам. При создании, я там стоял в листу, когда создавались, и цель преследовалась создавание палат великолепно. На сегодня работа всех палат, вот на мой взгляд, я членом совета являюсь, сведена в выдаче племенных свидетельств. Племенных свидетельств любой специалист зоотехник напишет в своем подъезде. Все эти субсидии, которые сегодня приходят, эти все субсидии, вот эти 15 тысяч на селекционную работу, она уходит туда, в палату. Практически там работы нету. То, что они там на бумагах пишут, вот эти, которые ходят монитировки, монитировщики, это, будем говорить, там, выпускник по той темности сделать. Надо разобраться с работой именных вот этих республиканских палат. Рахмет. Спасибо большое. В отношении работы элеватора в целом, зерновой инспекции, вы знаете, какие года это было? Где-то лет 10 назад, да? Данная функция, меньше, да? Данная функция у нас в ведении Министерства сельского хозяйства была. Это работу вели комитетом государственной инспекции. И с учетом вот предложений тоже и в правительстве, и депутатами, и на местах было принято решение передать эти функции на уровень местных акиматов. На сегодняшний день эта функция находится у акимата, управления сельского хозяйства. Они должны вести работу по зерновой инспекции. Мы понимаем, да, там есть вопросы по отношению штатных единиц, нехватка штатных единиц. И поэтому мы сейчас, честно говоря, буквально недавно этот вопрос мы в стенах парламента обсуждали, чтобы эти функции обратно вернуть в Министерство сельского хозяйства, комитетом госинспекции продолжить работу по зерновой инспекции. Зерновая инспекция, семенная инспекция, хлебная инспекция. Вот эту работу усилить. Мы специально для этого сейчас создаем управление по зерновой инспекции, комитет госинспекции. Людей туда набираем и будем эту работу усилять. В первую очередь мы будем усилять работу, активно работу совместно с акиматом. Будем, скажем, методические консультации будем осуществлять. Будем, скажем, усилять работу с элеваторами. Это первое направление, первый этап нашей планированной работы. А в дальнейшем, в целом, мы хотим, чтобы эти функции полностью забрать в ведение Министерства сельского хозяйства. В свое время правильно уже отметили, была работа, но эту работу сейчас хотим восстановить. В отношении палаты, хорошо, я вам сейчас записал эту информацию, чтобы усилить работу наших республиканских палат. Мы совместно с департаментом животноводства, к сожалению, не взяли с собой. Мы обязательно этот вопрос проработаем в департаменте животноводства и обратно связь мы вам дадим. Жанкович, вот по палатам, если у вас есть конкретное предложение, у нас тоже, по большей группе говорил, мы вносим предложение. Мы готовы по палатам, правильно, внесите его письменно и сформулируйте и давайте мы направим. Пожалуйста, еще. Так, вот тогда сұрақтар азуда енді бүгінгі білесіздер біздің Ақмола облысында ең басты проблема мынау біздің оңтүстік аумақтарда кит мәселесі. Біздің Сырдария, Қорғалжын, Егіндікөл, Астрахан, Атбасар, Жақсы, Жарқайын аудандарында осы китпен 20-шы жылдарда маза жетпей осы жағдайда біз жұмыс істеп жатырмыз. Қаншама бізден ұсыныстар болды. Былтыр 500 гектардай жер Ақмола облысында киттің айналысқан жер болды. Ал келесі жылы киттің санын қараусыздар бізге 4,5 миллион деп беріп отыр ғой. Одан артық киттердің саны егерде 4,5 миллион болса, жаңа 3 миллион анатын алсаңыз тағы да 6 миллионға көбейіп кеткен нәрсе. Егерде осы 25 жылы оларға 500 гектар жер беріліп тұрса, келесі жылы оларға 1 миллион гектар жер беріліп болады. Сондықтан осы киттің зардабын шегіп жатқан мынау кіші шаруашылықтарда. Мысалы, егерде мен өз ауыл шаруашылығына байлансам, егерде сіздерге мен лично өз мынау не айтатын болсам, біздің 5 гектар жердің гектарда
киіктің өзі таптар біз 2 күнде 500 000 киікті бұлшақ. Киік таптаған жерден орташа есептен 20 центнер алған жерден егілді, киік таптаған жерде 4,5 центнер алынды. Ал енді осында өзіңіз көріп отырсыз, қазіргі уақытта осы қазіргі заманымызда министрліктер айтпасыздар, егер де мен оны көктемде айтқан шаруаға сенің егінің орташа есептен алған ауданнан төмен болса, онда сен жерді дұрыстап пайдаланбайсың, сосын ертең жерді алады деп соны шаруаларды осылай қорқытамыз. Ал егер мына киіктің таптаған зардабынан кейін шаруа жер жинағын болады. Қазір көбісі осы қиналып мынау жаңағы алған несиелерін беремін. Сондықтан осы жағдайды шешу керек. Біздің ұсынысымыз болған, біздің аграрлық комиссияда ұсынысы, біз парламенттің аграрлық комитеті 8 байткендерге кездесіп, депутаттық сауалымызды парламент комиссияда экологияға да бәрі жүріп. Сондықтан мемлекет тарапынан біз ауыл шаруашылық министрлігінің көмектенімізді үлкен бұл киік үкіметтің бұл мемлекеттік бағдарлама, бұл министрлік экологиялық кезім. Сондықтан біз оған зардап шекпеуіміз керек. Егер киік өссін, көбейсін, бірақ онан шаруаға ешқандай зиян келмеу керек. Сондықтан бұл шаруасы біз өткенде ұсыныс жасағанбыз, мынау шаруа қойылды. Киіктің өтетін жолына сіздердің ауыл шаруашылығы тек қана сіздер өз шаруаны шешу үшін біздерге етеді, біз субсидияны береміз, анау елдерге сеткаға, сосын ол керек жоқ. Сіз білесіз ба, егер де әр шаруа өзінің жерін қоршайтын болса, ешкім неге айналады. Сондықтан ең тиімді жағдай біз анау премьерге келтірген олар 1901 жылы 3220 километр жерді 1901 жылы ол киікті неге өтетін жағынан біз қоршау қойсақ, ол киік мынау еліне жақын өтпейді, әр жағынан мысалы теңіздің әр жағынан баршын бар, бетақаларға жүріп, мынау егінге келмейді. Бұл егінге кейбір айтылады, бұл ареал, ол киіктің басқан жер киік көз, мен 35 жыл осы томағында қызмет істеймін. Ол киік болған емес, киіктің 1-2 жыл басы өтсе, ол кезді аулап алып келіп өтіспейтінді. И тем более ол киіктің басын реттеп отырды. Министерство экологии жұмыс дұрыс істемегендіктен киіктің басын өсірмеді. Мен біз сұрақ қойғанда, ғылыми бағында қанша бас болу керек деді, 750 мың деді, 1 миллион деді, қазір көріңіз қанша бас 400 миллион деп айтып отыр. Бұл киіктің көбейген, сондықтан тек қана мынау біздің егін егу жағына, егін егетін алқапқа киіктің аяғы басуының бір мәселесі шешу шаруа қойылды. Өтетін жолына шаруаларға емес, егер де әр шаруа өзін қоршай беретін болса, мысалға айтайын сізге, бір ауылдық округта 60 мың гектар жер бар. Сол 60 мың 10-15 мың шаруашылық бар. Егер 10-15, егер де 15-і каждый өзінің қоршайтын болса, өтетін жер қалмайды. Ең тиімділігі жаңағы өтетін жолда, мынау Егіндікөл ауданында шаруалардың өздері жаңа 34 километр жерге завод қатып қойды, қойғанда өтетін жолына. Киік келген жоқ, чизбен көрсетіп тұр. Оның өз құны себесөйлерден 1 метрі 2 мың теңге. А егер де 1000 километр сататын болсақ, оның қанша 2 миллиард теңге. 2 миллиард теңге деген ол үкіметке, министрлікке ол деймін. Сондықтан соның бүкіл бәрін осы қазір министрлік жағынан, мемлекет жағынан шешім қабылдау керек. Бұл біздің шаруаға мойындатпау керек. Бұл шаруаның проблемасы емес. Шаруаның проблемасы ол ана жерді тапталатқаны. Ал кейін ол мемлекеттік бағдарлама, ұлттық бағдарлама ол. Сондықтан егер де біз завод қойсақ, ол біз деген ертең айтып отыр ғой, біз киікті құртыңдар деп айтқан жоқ, біз наоборот киікті сақтап отырмыз. Киік ертең әр жағына өсе берсін. Мына бері қарай егінді жерге артыққа шықпау керек. Сонда киіктердің не болмаса, егер киік кететін болса, онда айтамыз ғой, разрешение ущерба деп көресің. Онда біз киік бағамыз. Ертең мысалы біз алмаған 10-15 центнердің ақшасын көресің шаруаға. Кейінгі бағып көреді. Ал бірақ ол бағаны есептесең қаншама триллиардтаған ақша, ол оған легче обойдется заводы поставить, чем возмещать ущерб. Сондықтан осы ең басты мәселе, мына биылғы жыл келесі жыл тағы да өсті.
егер де мынандай шешім қабылданса киіктерге, бұл жоқ ат деп атқан жоқ, атқанын көрсетіп еліктеу жоқ. Биыл міне біз қай ауыз айынан бастап делегат қылдық, Ақмола облысында 108.000 басқа не берді, квота берді, біз аптық киік жарымақ қылдық. Алып қараңыз оны. Оны атқанда оны, тек қана оның бәрін кету, жаңағы завод қойып, оның популяциясын өсіру. Рахмет сұрағыңызға. Бұл енді шынымды айтсам оңай мәселе емес. Қазір былай керек, былай жасау керек деп айта айта алмаймын. Сөздің ашығы, өйткені бұл үкіметтің дегелі ұзақтан бері ақылдап жүрген мәселенің бірі. Енді экология министрлігі бұл басты министрлік ретінде айтамын. Осы киіктің басын бақылау, ол экология министрлігі, бірақ бұл жерде мына министрлік деп жатқанымыз жоқ. Енді түгел үкімет болғаннан кейін әрине біз бірлесіп жұмыс жасаймыз. Өзіңіз біліп отырсыз, ақпараттың барлығын. Біздің ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан біз қоршауларды субсидиялау қарастырғанбыз. Сөздің ашығы, біз енді осы шаруаларға қолдау болсын деп, осы өзіміздің ауыл шаруашылығы министрлігінің арасынан арнайы жасап, осы кеткен шығындардың 50%-ын өтеуге біз шешім қабылдап, оны біз өзіміздің правилаға енгізіп қойдық. Осы жылдың февраль айында енгіздік. Енді ол шаруалар қолданатын да бар, қолданбайтын да бар. Бірақ енді сіздің ұсынысыңызды біз қарастырайық. Енді Мұрат Сағатұлы бар, облыс әкімдігі бар. Ол енді біз қалай жасарымыз, қазір шынымды айтсам, қалай жасау керек екенін айта алмаймыз. Оның жолына қоямыз ба, немесе әр шаруашылықты бөлек қоршаймыз ба, ол кешенді мәселе. Енді әртүрлі ойлар бар ғой енді. Олар сіздің ойыңыз жердегі киіктің жүретін жолын бойын қоршау деп бастады. Кейбіреулер айтады, оның барлығын қоршап не істейміз, шаруашылықтар қоршайық деген ұсыныстар бар. Ұсыныстар көп. Оның барлығын ақылдасып бір шешім қабылдау керек. Біз енді сіздің мәселеңізді жазып алдым мен. Министрлікпен, экология министрлігімен арнайы ақылдасамыз. Қандай жасайды? Мен сізге қорытындысы бойынша арнайы хаттама толтырып өзіңізге қағаз түрінде осы жауабын жеткізіп беремін. Можете фамилию? Янзиева. Хорошо. Можно микрофон подойти? Ранее мы реализовывали нашу продукцию на крупные комбинаты, получали субсидии, 200 программ. С этого года мы решили, что это возможность. И мы и так по низким ценам реализуем, теперь еще субсидии нам не выплачивают. А учетный номер мы получить не можем, связано с разными обстоятельствами. Мы считаем, что он не нужен, потому что у нас холодное выращивание на полях, производим много скота. И на зимнее время капли ставим корм. То есть от кормочных порядок у нас нет. Просто нормы не проходит, чтобы получить учетный номер. Второй вопрос, это вот за прошлые года субсидии по этому месту нам до сих пор не выплатили. И вот лизинг нам предоставили, спасибо технику, но наши заявки до сих пор находятся в резерве. То есть мы платим без ставки вознаграждения по 100%. Хорошо. По учетному номеру, там получается вы по нормативу не подходите, да? Мы не подходим, и он нам не нужен, потому что мы на кормочной площадке даем наши продукты, реализуем. Вы предлагаете эти требования пересмотреть, да? Ну да, потому что ранее тоже их внедряли, потом отменили. И вот сейчас у нас нам не предлагают нашу продукцию делать по хорошим ценам, и субсидии нам отменили. Как Ну да, там это же, я так понял, по линии комитета ветеринарной службы, управления ветеринарии действует. Я так думаю, это больше требования, чтобы хозяйства наши соответствовали ветеринарным санитарным нормам. И с учетом этого, как раз таки, это учетные номера были разработаны. И для того, чтобы как-то это направление упорядочить, как раз таки были сделаны эти требования.
Хорошо, я переговорю со своей стороны комитета ветеринарных служб и бросаю то же самое. Вы со своей стороны присмотрите в части комплексной программы животноводства. Вы вот как предложение внесите. У нас очень много Вопрос, фермеров, я которые... извиняюсь, этот вопрос, это у нас уже давно назрело, на самом деле. Мы когда рабочую группу его создали и когда рассматривали вот эти проблемные моменты, наши сельхозник, участники, они этот вопрос поднимали. Здесь касается вопрос именно мелких крестьянских. Мелких 50 голов, до 100 голов, которые. У них требования наличия учетного номера. Да, действительно, ветеринары сегодня требуют единого номера, пастбищного будет наличие, да. И возникает кто разрабатывает вот эти правила, с кем они согласуют? Мы этот вопрос, да, вот задавали у нас в Шуйском, когда был, мы тогда сказали, ну ЛПХ, часть, зачем он нужен, учетный номер? Теперь же, да, ладно, откормим площадку, да, у него требования, дисбарьер, все, но сегодня же, получается, мы участникам не можем купить этот молодняк, потому что он не возьмет. В Узбекистан приезжает, они подорожают, они у них собирают. Теперь как мы будем развивать дальше вопрос? И вообще, если посмотреть все программы, которые, да, вот на Бадахар, это же недосягаемо невозможно. Нам мысалы программа АКК, а даже біздің бүкіл программа через СПК должно проходить біздің СПК. И СПК берген программаны қарасаңыз животу, невозможно, мы таким темпом не сможем животных развести волос. Потому что, смотри, 5 мың басқа смырға до не менее 5 миллиард ақша, 5 мыңға смыр. Оның малын қалай отырады деп салып алған. Это бос қалады ғой. Ал енді даже ана малға откорм площадка 1000 бастан жоғары 5000 асып қалған. Кто возьмет 5000? Невозможно у нас 500 бастан деп айтты, 500 бастан бастаңыздар, 1000 басқа қойыңыздар. Оның бәрін ал даже өзгерген жоқ. Әрі де бізге жазуын айтқан на 1000 голов, на чем деп. Сейчас 2000, до сих пор 5000 басып болады. Егер де бұл бағдарлама ертең біздің әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар арқылы АКК-мен мынау біздің ортамызда какой-то у нас получается конкурентный способ. Допустим, нам хорошее начатое, да, вот он ертең мынау СПК-ны жұмыс тоқтату, СПК мысалы былтыр как мы работали? Қаншама ақша алдық біз ақмолот, олардың жақсы жұмыс істегені бәрі. Пока АКК не влезет. Сегодня опять АКК прислал, вторичный залог бастады, тағы да у нас сейчас невозможно будет работать. Нам быстро темпы кредитования не будет такой, как былтыр было. Біз бірге айтып біз бірге жұмыс істейміз, потому что бірге жұмыс істеуіміз керек, друг другу не мешается. И посмотрите, вы читаете вот эти программы, возможно нам, невозможно. Именно в правилах наличие требований учетный номер, да, ужасно. Именно вот то, что мы поднимаем вопрос, да, наличие учетного номера, требования, вообще именно правила посажен в 23-м году, когда правила разрабатывалось, и тогда не были это предусмотрены. Но при этом там было отмечено, что именно вот это требование вступит в силу с 1 января 2025 года. То есть именно то, что учитывая текущую ситуацию в 2023 году, дало возможность именно в 2025 году, чтобы подготовиться и тем самым учитывать все моменты. Но почему вот это именно вот эти требования внедряются, как вы знаете, что мы в страны ЕС уходим, и тем самым есть требования, это определенные требования, то, что мы должны соответствовать. Тем самым внедряются такие требования. Мен осы сұрақпен Мұратбатова министрлікке бардым ғой, учетный номермен. Бізде Ермек ауданында мал бауы алаңы бар, майданда бар. Жұмыстар сұрадым мен, департаменттің басшысы болды, Қашып мырза болды. Сол себептен не керек, не себептен керек осы? Ойбай, ол керек, мынау евростандартқа керек, евростандартқа. Мен мысалы бізді тапсырмыз, Ермек ауылда өзіміздің қожалық Нұрали. Сосын бізде учетный номер жоқ екен. Бірақ мен жылда мал қауып алғаннан жаңа берекеге мал тапсырамын. Сосын шақырдым, қай не жауапты мекеме келеді екен, осыны тексереді екен, учетный номер үшін. Құжат тапсырдым, келді, басымды көрді. Учетный номерге біз барьер деген не нәрсе?
сонда кірейін деп шақырды мен. Сосын келді да екі базының ортасында қалдыр болу керек деп табылды. Баз болу керек документ, базының алдында қалдыр болу керек. Испания деген сол екен. Мен айтамын, Евростандартқа кіру үшін қандай өзгеріс болып қалады деп. Ол бұрыннан да, мен жерден де, мына жақта заводтың да, мына жақта бойдақ малдар бар, ортасында завод. Иә, ал енді қараңыздар, жаңағы аманат бағдарлама, игілік бағдарлама, аманат ол 10 миллионға дейін беретін, 10 миллионға дейін. Оны 20 басқарма алып, жаңағы айтқандай ЛКХ өзінің жеке үйіндегі қожалыққа алады ақшаны. Енді олар мал өндірісті қызауын салайын десе, зон тапсырды. Биыл жаңа береке. Ерекет ауданы 50% малды ала алмай қалды осы учетный нөмірден. Ел десеңіз қожалық 200 теңге, биылдан бастап 300 теңге болды субсидия. 300 теңгені килограммнан ала алмайды, өзбектерге сатып жібердік бәрі. Түгел. Сонда мен мысалы біздің қожалық қалай, сонда баздың ортасындағы қалды ғана екен, айырмашылығы. Базды көріп, сосын қалды болып. Бұл отыр базы жоқ, 50%, 70% бүгінгі қазір бағдарлама, ұрыққан отырымызды, оған базы жоқ адамдар, бәрі қорасында ұстайды. Демек, олар учетный нөмір алмайды. Демек, олар үкіметтің бағдарлама бара алмайды, 300 теңгені ала алмайды, мал қорғақтайды аланы, 50% малын ала алмай қалады деген сөз. Ал мына жақтан қаражатты береді екенбіз, мына жақтан оны алмауын жолын іздейміз. Халықта ғой, бүгінгі күні біз халықтың арасында қалап сөйтеді. Мына орнын іздейді, ана жақтан келуден айтады да, содан кейін сол ақшадан бермеу жолын іздейді. Сіздерге айтайын, шындықты міне ашық болса да, халыққа қарапайым адам сөйлейді. Болса да сол субсидияны алып қойып жүрген, мына жаңағы азаматша айтып отыр, ана субсидия, мына субсидия бар. Алма жүрген адам отырса, өзі есанандығы дейді. Жыл сайын ауыстырады ережені. Бұл ереже заңына биыл 1 қаңтардан бастап кірді, дұрыс па? Учетный нөмір. Биыл учетный нөмірінде сол департамент басшысына да тапсырылды. Ақыры толық жауап алған біз дейді, Евростандартқа кіру үшін мен айналайын. Учетный нөмір болсын, мал қорғақтау алаңда болсын. Ол жалпы Евростандартқа керек, аграрлы малды түзеп соя қорғақтау. Біз енді ветеринария дейді, малын салуын. Бізде есіріп өтейміз, бізде ветеринария сақталжайын бар. Біз жыл сайын, уақыт сайын оның вакцинасын аламыз, соның бәрі жазылды. Енді алып келгеннен кейін, ол 3 күн карантинде тұрады, мал қорғақтау алаңның средстары, қаналап, ветеринар малдар егелді, қаналап бәрін тексеріп, содан кейін бір-ақ кіргізеді. Енді қожалыққа 10-20 бастап тұрған сыйға ол учетный нөмір не керек? Жақсы, біз енді айттық қой, ұсыныс жасадық. Содан кейін рабочий группаға Бердайға қарап, вице-министр коллега, оны ол кісіге дәл осы мәселені көтеріп айттық. Біз емес ғана, тағы облыстар, 7-8 облыстар айтты именно осы мәселені. Ол действительно айтқанымыз жөні бар, ол проблема. Айтты все, бұл кісілерінде понятное дело, ол жаңағына 20-ші жылдан бері уже 1 январьдан уже бастап енгізілді. Бұл қазір өзгерту как раз таки осындай жаңағы талқылау үшін жиналып отырмыз ғой енді. Все, осы жасалды. Все, хорошо. Болады екен? Енді, крестьянское хозяйство Ерке Булан, Бурабайский район, Буланов. Менің учетный нөмір бойынша бұрын әкей алыпты. Учетный нөмірді. Сол шаруашылыққа. Былтыр әкей үлес алды, мен өзіме оформить еттім. Крестьянский хозяйство. Крестьянский хозяйство оформить еткені бүкіл шаруашылықтардың бәрі маған ауысты, бірақ учетный нөмір ауыспайды. Бәрі ауысады, бірақ учетный нөмір ауыспайды. Бұл кісі өзінің үйінде тұр учетный нөмір, біз сізге ауыстырғанбыз дейді. Вот нонсенс. Бізде КВК-нің несі бар ма, инспекция басшысы? Инспекция басшысы бар? Руководитель отдела безопасности. Басшысы қайда? Замписать комитет. Давай, Александрович, Сұраққа жауап бере аласыз ба, сұраққа? Это Бурабайский район, да? Бурабайский район. Бурабайский район. Вообще, по правилам, если документы у вас были оформлены все, вы официально заявление подали? Да, официальное заявление подавал. Территориальную инспекцию. Учетный номер не үшін ауыспайды дейді сонда? И боксы, только боксы ауысқан, боксының атында дейді, и все. Ну, у вас должны быть правоустановляющие документы. Конечно, я как Ерке Булан был, он сейчас у меня все переоформлено. Ну давайте я попрошу, возьмите на контроль, хорошо? Вы прям по итогам совещания прям вникните в этот вопрос. Хорошо, я вот
областной инспекции и комитет наши тоже поручения. Хорошо? И точно так я брал кредит агрокредитной корпорации. Переоформление, вот агрокредит представитель себя. До сих пор не могу переоформить на себя. Этот кредит. Опять же вопрос. Субсидирование, вот прошлый год, 24 год, у меня я пропустил, я сам заплатил. В 23 году заблокированы счета были отцовские. Не получилось там с этим государственным выплатом. Субсидирование 10%. 24 год я выплатил сам. Заявка не подана, потому что не оформлена. Документы я подал. Субсидирование на что? Ну, домой 10% субсидируется государство, 6%. Процентная ставка. Процентная ставка, да. Ужас. Данные свои дайте. Хорошо, запишем. Конкретно по вашему. Индивидуально будем рассматривать. По программе СВА. Пожалуйста, Артем, вопрос. Здравствуйте, меня зовут Кузьмин Артем, из Санкт-Петербургского района, потом фермер. Я с малых лет понимаю проблему нашей сельхозки, да, это ценообразование. Когда у нас получается, как формируется ценообразование у нас, когда у нас мы убираем зерно, и оно ведь влажное, нам приходится его продавать по минимальным ценам. Из-за чего? Из-за того, что элеваторы полные, и мы не можем привезти туда зерно, если стоим в очереди. У нас зерно начинает портиться, приезжают люди и говорят, если отдашь нам 50 тенге, я тебе дам. И фермера просто вот так сливают зерно. Теперь у меня такое есть предложение для вас. Организовать программу по постройке элеватора не только под масляничные культуры, потому что там условия очень сложные, и вам будет легче финансировать в дальнейшем агросектор из-за того, что цены сразу выровняются и себестоимость получается продукции упадет. Это первый вопрос. Теперь второй вопрос. С увеличением денежных средств из государства мы все больше делаем производство. Это у нас повышаются урожаи и открываются новые предприятия по переработке. Тем самым мы блокируем выхода на другие страны через жилые пути. Неоднократно мы слышим от элеватора, планов нет, отгрузок нет, получается, вагоны заняты, либо у них там идет столпотворение, например, как сейчас проходит на автопродаж. Для этого я хотел стать трейдером, я зашел в группу трейдеров и узнал уже другие проблемы. Проблемы не только у нас, но и у них. То есть у нас вся цепочка поломана. Поэтому для того, чтобы у нас цена приподнялась, вот хочу вас попросить, чтобы вы создали более лояльные условия для постройки элеваторов на ЖД-путях. А также для мелких фермеров, которые находятся уже в деревнях. Теперь проблема еще одна. Для развития нашего хозяйства нам необходим элеватор, но так как мы сейчас уже имеем тупик, мы не имеем возможности его построить из-за того, что мы платим до сих пор 22% от наставки вознаграждения. Я так понимаю, что государство и бизнес – это как партнеры, но при создании программ отдельных, например, даже эта ставка вознаграждения, субсидирование, да, 16 годов, мы вышли как-то в кривую. Мы на протяжении уже 3 лет платим 22%, и государство у нас как бы должно по этой ставке вознаграждения больше 1 миллиарда тенге. Но хочу сказать другую сторону. При такой возможности, если бы вы
дали возможность отдать эти деньги, мы бы смогли уже построить элеватор. То есть проблемы потихоньку зарешались. Но деньги не выдаются, потому что их, наверное, нет. Я вот не пойму, почему мы как бизнес-партнеры с государством вы создали программу статус вознаграждения и не можем закрыть свои обязанности или даже бизнес-слово. Все? Спасибо, Артем. Вот рядом с вами находится замдиректора департамента по земледелию. Вы мне говорите, что у вас элеваторы загружены. Но не знаю почему, но у нас совсем другая информация. По моей информации, на сегодняшний день загруженность лицензированных элеваторов в Акмолинской области составляет 17%. Свободный объем 3,6 миллионов тонн. Это вот данные, которые у меня находятся. Поэтому я так думаю, здесь в целом комплексная, наверное, проблема имеется в этом направлении. Как вы уже отметили, необходимо строительство новых элеваторов. Да, мы с этим согласны. Если вы участвовали на форуме с участием главы государства, как раз таки эту задачу поставили, что нам необходимо разработать новую программу по строительству, по финансированию реконструкции элеваторов. У нас уже есть предварительные собранные данные, порядка 1,2 миллиона тонн на 160 миллионов тенге. У нас это предварительные заявки, которые желают построить элеваторы. Это предварительные данные. Мы с учетом этого уже разрабатываем программу, но как разработаем, так и подскажем. Но я думаю, здесь самую главную проблему нам надо решать, это в первую очередь за счет оцифровки наших элеваторов. К сожалению, нет единой такой программы, которая бы нам показала бы, где в каком элеваторе сколько хранится и сколько пустует. Вот для этого нам нужны электронные датчики. Внутри эти блоки надо датчики ставить электронные, чтобы она автоматически замеряла, насколько она заполнена. Потому что по-другому у нас таких достоверных данных, к сожалению, у нас нет. Вот эту работу нам надо налаживать, и эта задача как раз таки президенту нам была поставлена. В этом направлении мы работаем. В отношении отгрузки, да, я вот буквально вчера вечером полетел с Ташкента, с этой же проблемой мы вместе с главой Казахстан Темиржол ездили в Ташкент для того, чтобы решать вопросы с загруженностью путей именно в направлении Сарыагаш и внутри Узбекистана. Проблема, честно скажу, больше со стороны Узбекистана, потому что они там сильно загружены. Элеваторы емкости полностью заполнены, текущие возможности железнодорожных путей не позволяют обрабатывать своевременно наши поступающие объемы. Мы, например, в среднем где-то 30 составов отправляли ежедневно через Сарыагаш в сторону Ташкента, но они своевременно не смогли обрабатывать. Для этого буквально мы вчера договорились, мы им даем, Узбекистану дали 10 дополнительных локомотивов для того, чтобы они внутри Узбекистана могли быстро раскидать те объемы, которые с нашей стороны поступают. Если мы 6-7 составов ежедневно отправляли именно сельхозпродукцию, это зерновозы, это крытые вагоны, в том числе там картофель есть, мука есть, другая продукция, мы договорились увеличить его до 15 составов. Из них 10 зерновозов, 5 крытых вагонов, где будет мука, картофель и другая продукция. Но я думаю, где-то дней 10-14 дней мы этот вопрос должны закрыть. Если договоренность есть, мы прям точно расписали, какое хозяйство отправляет к какому хозяйству, у него какая способность пропускная, способность выгрузки, ежедневно суточная норма за выгрузки. Вот это все просчитали для того, чтобы они там не простаивали. Там есть проблемы и внутри, потому что состав приезжает, а он эти составы выгружая нормативы составляет 15 дней. И 15 дней все стоит там, ничего не двигается. Вот такие проблемы есть. И точно такие же проблемы есть со стороны Китая. Более-менее Китай сейчас уже, скажем, уже очередей нету, но там проблема с карантинной службой со стороны Китая. Они, например, инспекция их на пробу берет, и лаборатория исследований занимает аж до 10 дней. Каждый состав, на каждой парке, каждый вагон они пробу берут. Лабораторный у них центр находится в Урумчи. Сами понимаете, да, с города, с Харгоса ехали в Урумчи, оттуда забирать, они на неделю минимум тратят. Вот такие проблемы есть, мы обратились для того, чтобы с нашей стороны таких проблем нет. День-два мы
выдаем им лабораторные заключения, сертификаты и даем пропуск правильников. Если с Казахстана Китая мы попросили, Узбекистан, в принципе, договорились, вчера в соответствии с протоколом подписались, я думаю, неделя-два мы получим этот продукт. Это Узбекистан и Китай. По процентной ставке, я вот в своем выступлении говорил, что мы сейчас отходим от субсидирования процентных ставок фермеров к субсидированию процентных ставок фининститутов. Таким образом, фининституты вам дают чистыми 6%, чистые. Соответственно, вы им платите только 6%, все. Деньги в бюджете будут, не будут, не ваши проблемы. Это наше отношение между Минсельхозом и финансовым институтом. Получается, мы им субсидируем процентную ставку, а они вам напрямую выдают кредит 5-6%. Текущая проблема есть, но мы надеемся, что на следующий год бюджет утвержден. В начале следующего года, первые 2-3 месяца мы полностью задолженность закроем. Местная команда над этим тоже работает, мы совместно работаем. Мы пытаемся, понимаем, что там большие средства потребуются для закрытия процентных ставок. В целом задолженность по субсидиям. Мы просим то же самое рассмотреть возможность выделения средств из резерва. Конечно, при первой же возможности мы это предусмотрим. Но пока мы ориентируемся на то, что первое в 2026 году, второй, третий месяц эти задолженности мы закроем. У нас вот такие планы стоят. Спасибо. Так, сұрақтар қоямыз. Сұрақтар қойсын. По итогу у меня есть отдельно личный прием. Мы совместно с коллегами отдельно проведем личный прием. Если личного характера вопросы будут, я готов там рассмотреть. Если общего характера вопросы, пожалуйста, я готов. Есть еще вопросы? Да, есть. Я думаю, если у кого-то возникли в личном фронте, пожалуйста, можете оставить. Саламатсыздар. Толказгер Маников. Бізде дистопия. Өткенде орғы кезінде біз бір күн тұрып қалдық. Атыраудың дистопиясы. Содан кейін гелістен біз сатып алдық. Келесі күні бізде комбайндар жөнде. Несінің бәрі, фильтрдің бәрі забивается. Содан гелістен Павлодарский алдық, ол жүріп кетті. Сонда енді возможно солтүстік облыстарға только Павлодарский, уборка кезінде. Екінші сұйытылған газ. Қазір бізде 5000 тонна тұр, а газ жоқ. Кептіре алмай жатырмыз. Соған көмектессеңіздер. Саламатсыздар, құрметті әріптестер. Я бізде жаңағы дистопия бойынша сондай проблемалар болды. Бірақ негізі осы дистопияны реттеу, распределение объемов занимается Минэнерго компетенцией. Соответственно, они исходят из возможности переработки 3 НПЗ. Теперь, получается, мы в этом году, с учетом случившейся данной ситуации, мы будем ходатайствовать, чтобы НПЗ именно с Павлодарского увеличили больше объема, давали в северные регионы, именно термосеющие. Но при этом Минэнерго отмечает, что они не могут полностью объемы из БНХЗ поставлять только на север. То есть там в любом случае будут и Сахарского, и других НПЗ. Но мы будем просить, чтобы доля была все-таки выше, чем... Салқындаған, күн салқындаған кезде хотя бы. Теперь, да, у них новый регламент. Они сейчас рассматривают по новому регламенту, указано как переход на межсезонный дистопливо. Поэтому я думаю, что в следующем году данный вопрос более-менее отрегулируется. Теперь екінші сұрағыңыз қандай? Енді жиырма газ бойынша сіз білесіз ғой, оның өзі әлеуметтік несі маңызы бар ғой. Бізде елде 160 000 тонна қажеттілік бар, оның біздің таза өндірісіміз 120 000. Сонда бізде 15-30% дефицит бар. Сол себептен Минэнерго бізге ол жиырма газды льготно бере алмайды. Бірақ былтыр біз шолымен Минэнергомен бірлесіп, былтыр біз 16 000 тонна жаңағы объем алғанбыз льготный. Оның бағасы 120 000 теңге болды. Биыл біз солай жасауға тырыстық, бірақ биыл 178 000 теңге болды тоннасы. Ол жаңағы өзі шаруалардың несімен, сұрағымен, ол жаңағы тиімсіз болды. Логистикасы бар, анаусы бар. Осының дұрыс бағасы келмеген соң, жиырма газ болады. Енді
өзіңіз білесіз бір газды жаңағы газомоторный бағытында қолданады, тамақ пісіргенде бытовой нәрсе бәріне қолданады. Біз енді коммерческийден сатып аламыз дейді. Жоқ, сіздерге 170 мың 200 мың теңге сізге баға келеді ма? Сіздің өзіңіздің 170 келеді ғой. Енді онда біз мына әкімдікпен бірге облыстың ауыл шаруашылық басқармасымен бірге беріңіз өзінің ұсыныстарыңызды. Біз келесі жылғы сол бағамен ТШО-мен сөйлесіп келіссөздер жүргізейік, тиісті бағаға бір келейік, сосын біз айтамыз, осындай бағаға келдік, сіздерге ол болады ма, болмайды ма? Егер болмайды десеңіздер, енді ТШО-ны біздің мемлекеттік емес қой. Жалпы өзіміздің ішкі тұтынудың өзінің нарықты толық қамтырмай отырмыз. Сол себептен ТШО-ны тартып, олардан тиісті көлемдерді алатын себебіміз сол. Былтыр енді 20 мың тонна біз алдық, енді былтыр білесіздер, күзде ауа райы қандай болған, ол жерде газды керек болды, стокты керек болды, тиісті шұғыл шаралар қабылдау керек болды, сол себептен солар болды. Сіз ұсыныстарыңызды беріңіз, біз тиісті келіссөздер жүргіземіз, нәтижесімен бөлісеміз, айтамыз. Вообще газ бізге, вот как дизельное топливо, керек. На самом деле бізде примерно 30-40% сейчас о газе, особенно сушильный агрегат. Биыл еще примерно 75% біз егінді по сухому брали. Это повезло. Холландер, не успели, созревание позднее, было по влажному. И газ, когда пошла проблема по газу, у нас сегодня оказалось. Да, не предложение, его включить, ну пусть небольшое, 6 тысяч тонн, по сути, перейдет на молочный контракт. И соус, пожалуйста, еще какие вопросы? Исток движения. Мысалы, күнжолда павлодарды күнсуғанды атырау шымкент келеді. Күнсуған кезде бір екінші жағдай ол павлодардың күнсуған кезде павлодардың ремонт жасады. Оны не керек? Ол мен сізге сөз берейін, Минэнергомен сөйлестік. Ол Минэнергоның айтуы бойынша өзінің технологический өзінің процесі бар да. Сол өзінің графигі бойынша әр завод белгілі уақытта жұмысты тоқтатады. Жаңағы ремонт болады, анау болады, мынау болады. Оны мысалы жылда 4 мезгіл болса, оның бір мезгілінде жаңағы қыстауы жасалмайды. Сонда 3 мезгіл бар. Сол себептен сол 3 нені 3 мезгілге бөлген кезде солай тұрады сол технологический. Потому что оны тоқтату үшін көптен шығындар кетеді. Сол себептен 3 мезгілге бөлген себебі содан. И именно сол уборочный жұмысқа келгенде или жаңағы посевной келген кезде обязательно біреуі тоқтап тұрады. Оны депутаттардың деңгейінде көтеріп. Оны депутаттардың алдында аграрлық көтеріп, жаңағы энергетика министрлігіне сондай берген жауап. Енді производствоға жаңағы технологический процесс дейді, заумеем дейді. Оның даже сіздер орындармен ауыстырған жағдайда да ол қалайда ол бір уақытта ремонт Азамат, пожалуйста, микрофон, қысқаша. Все хотят Зелентинский район, Шалмагомед Азамат Тургенович, Добольский мясокомбинат. Мы участники программы «Ламанаты». Именно по Зелентинскому району выделено около 400 миллионов освоено на закуп животноводства. Со следующего года получается немножко какая-то налоговая коллизия. Дело в том, что при выдаче кредитов на животноводство требовалось либо открыть ИП, либо СТК. Вот, а следующего года, понимаете, мы закупать не сможем. Вот получается какая-то немножко. Крестьянские фермерские хозяйства при наличии земли мы закупать можем, к вычету брать, а по ИП и СТК не можем. И получается, вроде бы и выдали им деньги, а сейчас у них уже сейчас вот как раз прошло полгода, сейчас надо как раз и закупать у них, а мы этого с Нового года сделать не сможем. Вот хотелось бы, пока еще есть время, как-то бы... Чуть-чуть корректировку, а точнее уточнить. Вы корректировку в части чего просите? Я чего скажу?
У нас с начала года программа Аула Марата, она перешла к Министерству экономики. Министерство экономики эту работу ведет. Ранее, вы знаете, прошлые года, Министерство эту работу ведет. Но с начала этого года полностью программу ведет Министерство экономики. Соответственно, правила полностью у них находятся. Если это касается Аула Марата, то в любом случае мы себе давайте запишем, я переговорю с коллегой по Министерству экономики, мы переговорим. Если это вопрос не Аула Марата, там вопрос НДС, другого характера, давайте мы у себя учтем это. Не начните, пожалуйста. Уточни, пожалуйста. Тут и касается Аула Мараты, и в принципе касается любого частника, кто выращивает скот, у кого есть ИП. В основном же подворовой отбор. И они сдать не смогут, мы не можем взять их закуп себе на вычет. Да. И имеется в виду, что даже вопрос не увеличивания НДС, а именно здесь вычета полностью, это сразу же увеличение КПР. Получается, речь касается про НДС, когда вы закупаете скот, и вы... Нет. Неправильно чуть-чуть понимаете. Вопрос не про НДС, а вопрос про вычет КПР. Мы не можем их закуп, если мы их приобретаем закуп, брать его к себе к вычету. У нас сразу же увеличивается, получается, что это... Да, сразу же мы платим КПР полностью всей суммы. А вы на какую статью ссылаетесь, пожалуйста? Ну, нет, это не статья, как ссылалась, просто я сейчас не помню, но ее... Почему я говорю, если документально не подтверждается, почему вы не можете вычитать? Нет, секундочку, на прошлый четверг было совещание с участием Маврина, Кемангелевича. Я тоже этот вопрос задавал, они записали себе этот вопрос, кстати, учли, и я через это запрашивал, скажем. Вы, получается, переработающее предприятие, да? Да, мы вместо переработки. Вы покупаете скот у личных подсобных хозяйств, и вот этот КПН вам на вычет не идет, да? Да, нагрузка у вас увеличивается, проблема в этом, да? Да, это первый вопрос. Второй вопрос. Это касается опорных площадок, которые тоже закупают население, тех же